Selam алейкум, Юахырым телеканалында хаберлер жанлы yayında, студияда Муслим Умеров болуна. Оғлысына дестек көстермек үшін ялныз пикетке жаза беріліп. Нариман Мемедиминовны ФД қаршыладылар. Күчік қапланчықларыны Тайган айванат бақчасында көстерділер. Ишғал етілген Қырымда да 80 уч яны ковид хастасы бар учин сан әляк олды. Бұл вақта ишғалжы акимет хабереті. Ишғал етілген Ақярда да 20 ковид хастасы бар умумен пандемия башындан ишғал алтындаки ярымыда да учбин 972 инсан ковид-19-ға оғырады, 54 шақыс әляк олды. Ишғал етілген Ақярда 865 инсан хасталанды, 25 әляк олды. Сиясима бұл сервер Мустафаевның анансына Бақшысырайының ишғалжы полиция жеза қануннамесінің екінші маддесіне мемури ұқуқ бозылуыны açты. Себебі қадынның оғлысына дестек көстермек үшін кечірген ялныз пикет. Бұақта Қырым бірдемілігі хабер етмекте. Қатырлатам, Венера Мустафаева оғлысына дестек көстермек үшін сентябрдің 15-інде ишғалетілген Бақшысырайда бір кішілік пикетке шықты. Қадын пикет вақтында жәмедекі лафлар жинайет дегіл, оғлымны қайтарыңыз язылы плакат әлінде тұтайды. Бөле шікілде оғлысы сервер ве башқа қырымтарларының апыске атылмаларына диққат чектірмегі істеді. Сентябрдің 16-сында Ростов-на-Дону шерінің Арби махкемесі 2-ші Бақшысырай группасына үкім чықарды. Олар арасында сервер Мустафаев де бар, оны 14 елға азатлықтан марум еттілер. Протоколы касались проведения без соответствующего разрешения, без соответствующего уведомления публичного мероприятия, а именно пикета. И второй протокол был по статье, которая говорила о нарушении режима повышенной готовности. Одиночный пикет, он не несет самого главного фактора массовости, поэтому говорить о нарушении режима повышенной готовности здесь не приходится. Вышла на одиночный пикет, чтобы выразить свое несогласие и возмущение по поводу того, что 16 сентября должен был пройти суд. Такое давление на нас. Опять-таки хотят просто, видимо, припугнуть нас, чтобы дальше люди не выходили. Evге қайтты. Хайырлав сөзлері чечек ве плакатларнен Қырымда сиясиме бүсі Нариман Мемедиминовны қаршыладылар. Заланкойге Қырымның фарқлы көшелерден Нариманға қол тұтмақ үшін адамлар келді. Мемедиминов әркезге тешікірлеріні білдірген, оның үшін дуа оқылды. Дай Аллах испытать такие чувства нашим ребятам, которые остались в этих сырых подвалах, в этих тюрьмах, чтобы они в скорейшем времени также вернулись к своим семьям, вернулись к своему народу. Все были очень рады, счастливы. У нас сегодня было, наверное, море слез, именно слез радости за то, что Нариман дома с семьей. Люди постоянно нам помогали, люди были рядом с нашими семьями. И это все дало нам сил. Сил выстоять, сил выдержать и дождаться вот этого дня, когда мы можем встретить Наримана. Александр Лукашенко президент оларақ ант етті. Инаугурация күні белі дегіледі, телеканаллар вастасынен мерасим көстерілмеді. Әршей Минстеки Мустақылық сарайының қапалы-қапылар ішінде олып кечті. Тафсилатлы Желев қамызда. Сабадан Минг соқақларының қанун құруйжылар қапатты. Шернің мерkezінде наклиетнен барып чықмақның чаресі жоқ еді. Александр Лукашенко автомобилер кортежінен Мустақылық сарайына yol тұтайды. Инаугурацияға бірқайшы адам дәвет етілді. Олардың арасында мемурлар, медениет әрбаплары ве қанун құруйжылар. Бұны Белта Девлет мәлімат агентлігі білдірді. Антыны Лукашенко Беларусьча оқыды. Бұдан сон Меркези сайлав комиссиясының башы она президент Шадет Нальметсіні берді. Сонра Лукашенко серджелерге мураджат етті, аменді русча.
Мы не просто выбирали президента страны. Ми не просто обирали президента країни. Ми захищали наші цінності, наше мирне життя, наш суверенітет і нашу незалежність. І в цьому плані нам треба буде ще багато чого зробити. Координацион шурасы инаугурацияға өз жауабын берді. Бұл президент сайлауларынан соң Беларусьтен наразылыклар вақытында пайда болған жамаат тешкилаты. Таємничість этой інаугурації зв'язана з тим, що доходячий президент, який з сьогоднішнього дня вже більше не з'являється керівником Білорусі, сфальсифікував вибори 9 жнивня. Ці вибори не признані великою кількістю країн, у тим ліку і Україною, що для нас вельми важливо, що сусід, парламент сусідньої країни зайняв абсолютно ясну, докладну позицію. Так що, ховаючись від власного народу, який виступав під час виборів супроти його, кажучи про фіктивні 80% підтримки, фактично у таємниці з порушенням нормаў Конституции он провел эту инаугурацию. Наразылыклар Беларусьте президент сайлауларына ilk нәтижелері илян етілген сон башлады. Меркези сайлау комиссиясының малюматына көре 26 ел девамында президент вазифесini эда еткен Александр Лукашенко рейлерінің 80%, мұхалифы Светлана Тихановская есе 10%-ны қазанды. Бөлен нәтижелерге разы олмағанлар наразылық білдіріп соқақларға чықты. Наразылыклардан ғайры ишханелерде иш ташлав да башланды. Беларусь ве Гродно, Азов заводларының қадемлері ішке бармақтан ред еттілер. Митинглер вақтына күтлеви терзда адамлар яқаланды. Бұтын вақыт ішінде милиция қадемлері 6000 адамны тұтты. Августның 19-ында есе үкімні тын шекілде Лукашевкадан Тихановскаяға бермек үшін тешкил етілген координацион шурасы өз бірінші отырышыны кечірді. Сондыра тешкилиятның аман-аман бұтын іштиракчылары тевкиф етілді. Яда оларның чоқсы мемлекеттен кетті. Өзі президент намзеті Тихановская шымдыки вақытта Литванияда. Лукашенконың баш мұхалифы Светлана Тихановскаяның білдіргеніне көре Лукашенконы президент оларақ саймайын. Бүгінгі инаугурацияны исе фарс оларақ адландырды. На самом деле... Насправді, сьогодні Лукашенко просто пішов на пенсію. Це означає, що його накази силовим структурам більше нелегітимні і не підлягають виконанню. Я, Світлана Тихановська, є єдиним лідером, який обраний білоруським народом. І наше завдання зараз – разом побудувати нову Білорусь. Лукашенконы президент оларақ Алмания, Литвания, Эстония ве Словакия девлетлері танымайын. Бұақта үкімет темсілжілер ве тыш ішлер назерлеклерінің елбашчылары хабереті. Тыш ішлер назерлігінде айталар Украинаның позициясы әжеле девлет елбашчыларының топлашывындан сон белі олар. Беларусьте есе бүгін яны наразылықлар акциялар башланды. Бұақта нехті телеграм каналы хабереті. Қырымның ишғалжи махкеме тайған айванат бақчасының сайбына Олег Зубковға жеза берді. Ахляки бозылу үшін 300 000 рублей, яғни 109 000 гривна сиятчы Ольга Соломинаға үшін берілмелі. Бұнымен берабер бақчаның сайбы Олег Зубков да 109 000 рублей, яғни 40 000 гривна жеза одемелі. Екесіне велсі тайган айванат бақчасында Арслан сиятчыны тешлеген ой жғалжы махкемеге ахляки тазминатын берілуінен мұраджатта бұлынып 2,5 миллион рублені істеді. Зубковның идеясына көре Соломина сарғош олып Арсланның юнларына тоқына еді. Бұл себептен есе Арсланны тешледі. 1,5 сене кешкенден сон отырушывға келмегені себебінден махкеме Зубковны 2 айға апыске отыртты. СИЗОда авто отырғанынан сон оны азат еттілер. Считаю по-прежнему, что это дело притянуто за уши, и исключительно из-за того, что в России обвинительный уклон, когда включается вот эта государственная машина, он в априори уже. Представьте, сколько следователей там работало, судьи, эксперты и так далее. Все это было нацелено только на обвинительный уклон. Я считаю, что этот обвинительный уклон, который в России там 0,34% только оправдательных приговоров, не позволил моим адвокатам в полной мере использовать свое право на защиту. Қарасу базарының тайған айванат бақчасында қапланчықларны көстерділер. Видео бақчаның YouTube каналында дерчетілді. Анда çalışan адамлардың сөзлеріне көре видео шыққан вақтында ырғач қаплан баласыны еміздірейді. Бұның үшін видео үшін кейфі жоқ еді.
Доброе утро, Чалка. Доброе утро. Ну, покажи своих мини-пусиков. Не, ну мы сегодня не будем говорить о том, что землю нужно дать тигра. Просто посмотрим. Бу ве башка хаберлер бізім сайтымызда krayme.suspilne.media оқой білесіңіз, сағлықнен қалыңыз, бізлернен олыңыз.